мемлекеттік рәміздер еліміздің дербестігі мен тәуелсіздігінің күл әлемге жария етуші әрі мемлекетіміздің өткені бүгіні мен болашағы арасындағы сабақтастықтың жарқын бейнесі халқымыздың рухын ұлттық салт санасын қаһармандығы мен даналығын болашаққа үмітін арман тілегін жеткізетін ерекше құнды белгілер сондықтан мемлекеттік рәміздерді қастерлеу әрбір азаматтың ең басты міндеті болып табылу тиіс сондай ақ ұлтаралық татулық пен бейбітшілікті насихаттау жолында және мемлекетіміздің әлемдік деңгейде танылып өзіне тән белгілермен дамыған елдер қатарына орналу үшін төл нышандарымыздың атқаратын қызметі айрықша өздеріңіз білесіздер соңғы уақытта әлеуметтік желіде біздің туымыздың бейнеленген суреттері көптеп таралып кетті оны салып жатқан қарапайым адамдар да бар өнер адамдары да бар біз сол челленджді қолдағымыз келеді және бүгіннен бастап бір өтніш, сіздерге қатысушылар біздің жобамыздың көрермендеріне әлеуметтік желідегі өздеріңіздің басты сөреттеріңізді осы туымыздың бейнесіне ауыстырсаңыздар Өткені біз өзіміздің елімізді құрметтейміз өте қатты жақсы көреміз және басқа да елдер біз секілді біздің елімізді туымызды құрметтесе деген ойымыз бар егер де дәл қазір қолдарыңызда ұялы телефон болса инстаграмдағы басқа әлеуметтік желдегі парақшаларыңыздағы басты суреттеріңізді біздің туымыздың бейнеленген суретіне ауыстыруларыңызды өтінемін және бұл бағдарламаны көріп отырған көрермендерден де сұрайтынымыз осы қандай жағдай болмасын барлығымыз қазақстандықпыз елімізді мемлекеттік рәміздерімізді құрметтейік ауыстырдыңыздар ғой иә орындарыңызға жайғаса беріңіздер рахмет үлкен ал қайырлы күн құрметті көрермендер эфирде бір болайық жобасы студияда мен анна да.